ғаламтордың дамыған заманында хат алмасу процесін толықтай әлеуметтік желілер ауыстырды десек те болады. Дегенмен сәлемдемелерді жіберуде поштаның алар орны ерекше. Армысыздар, эфирде транспорт және логистика. Менің есімім Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін еліміздің бас пошта операторының көліктік логистикалық жүйесі туралы айтатын боламыз. Патшалық Ресейдің пошта-телеграф байланысының мұрағаттық қорларында 1860 жылы Верныйда бірінші пошталық байланыс бөлімшесі ашылып, көп ұзамай ол пошта-телеграф кеңсесі болып, қайта құрылғандығы жөнінде дерек сақталған. Осылайша Қазақ жерінде 150 жылдай бұрын жаңа байланыс торабы пайда болды. Қазақстан поштасы түрлі тоқырау, қайта қалпына келу кезеңдерін бастан кешірді. Бүгінде тәуелсіз еліміздің пошта жүйесі Орта Азиядағы үздіктердің қатарында екенін мақтанышпен айталамыз. Ал сәлем сауқатты жеткізу үшін бұл саланың логистикалық тұсы мықты болу керек. Қазпоштаның негізгі қызметтің бағыттарын бірі болып, пошта қызметтерін көрсету болып табылады. Осы пошта қызметтері Қазақстанда пошта туралы заң және дүниежүзілік пошта одағының ережелері бойынша реттеледі. Осы пошта қызметтерін көрсету аясында Қазпошта сәлемдемелер және жазба хаттарды жеткізу қызметін көрсетеді. Жазба хаттар бұл 2 килограмм салмақтағы жөнелтімдер болса, сәлемдемелер 2 килограммнан жоғары салмақтағы жөнелтімдер. Қазіргі кезде Қазпошта жыл сайын 20 миллионнан астам жазба хаттарды жеткізеді. Бұл жазба хаттар негізінен үлкен компаниялар және мемлекеттік органдардың арасындағы қарым-қатынас болып табылады. Ұлттық оператор еліміздің әрбір облыс орталықтарында, аудан, ауыл аймақтарда бөлімшелері ең үлкен филиалдық желінің иесі. Сүйеніш Мырза айтып өткендей, Қазпошта 20 миллионнан астам жазба хаттарды жеткізіп отырады. Ақпараттық технологиялар дамыған заманда тасымал тұсы да ақсамауы тиіс. Мұнда әр сәлемдеменің жеткізілетін мерзімі барынша қысқа болуы шарт. На сегодня это 3444. Қазіргі таңда Қазпоштаның логистикалық жүйесінің жұмыс ауқымы өте кең. Жалпы елімізде өзара почтамттар арқылы байланысып, 16 облыстық сұрыпта орталықтар арқылы реттелетін 3144 байланыс бөлімшелер бар. Сонымен қатар бізде 5500 пошташы қызмет етеді. Оның ішінде 1000-нан астамы көлік жүргізушілері, дәл сондай 1000-ға жуық сұрыптаушылар және 100-дей жол серік бар. Осынау кең көлемді қызмет бірегей пошта бағдары арқылы байланысып отыр. Қазіргі кезде пошта қызметтері көрсетілетін 2000-дай бағдар бар. Ол бойынша 1500 автокөлік, 37 пошта вагоны қатынайды. Оған қоса 70 бағдар бойынша әуе тасымалдары да жүзеге асады. 70 авиамаршрутов. Аталмыш бағдарлар өзара магистральды, қалаішілік, ауданішілік бағдарлар болып бөлінеді. Сонымен қатар халықаралық тасымал бойынша да қызмет көрсетіледі. Бұл бағдарлар транзиттік пошта ағымын Қытай мен Еуропа арасында жүргізеді. Яғни Қазақстан өзіндік көпір қызметін атқарады. Айта кететін жайт, Қазпошта халықаралық пошталар кеңесіне кіреді. Сондықтан аталмыш деңгейдегі поштаны жеткізу үшін барлық мүмкіндіктеріміз бар. Нақтырақ айтатын болсақ, бізде тікелей Қорғас, шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығынан Вильнюс, Екатеринбург, Мәскеу қалаларына қарай бағытталған халықаралық пошта автомагистралі бар. Одан бөлек, елімізге келетін сәлемдемелер де жетерлік. Олардың көбісі e-commerce арқылы жасалады. Яғни қарапайым сөзбен түсіндірсек, ғаламтор арқылы берілген тапсырыстар. Олардың басым көпшілігі Қытайдан. Халықаралық кеңес тарапынан тағайындалған еліміздегі жалғыз оператор болғандықтан шетелдерден келетін бүкіл сәлемдемелер біз арқылы өтеді. Олардың көбісі кішігірім пакеттер. Себебі тұрғындар шетелден негізінен түрлі гаджеттер, қаптама заттар және сондай секілді көлемі кішкентай тауарларға жиі тапсырыс береді. Константин Мырзаның айтуынша, шетелден келетін сәлемдемелер ел ішінде айналымда жіберілетіндеріне қарағанда тезірек жетеді. Мұның мәнін түсіндіріп өтсек, шетелден тапсырыс беретін жандардың дені қалаларда тұрады. Ал онда логистикалық жүйе жақсы дамыған, бекен жайларын табу да қиындық тудырмайды.
аудан орталықтарында және ауыл аймақтардағы жағдай сәл басқаша. Бір ауылдың тұрғынына армандаған сәлемдемесі жетемін дегенше, қалалық, аудандық бөлімшелерден өтуі тиіс. Сондықтан жеткізу уақыты да ұзара түседі. Қазпоштаның логистикалық жүйесі осы сәлемдемелер және хаттарды 2-4 күн арасында республикалық қалалар арасында жеткізуге, облыс орталықтары арасында 4-6 күн ішінде және облыс орталықтарынан төменгі деңгейдегі қала ауылдарын арасында 4-тен 10 күн арасында жеткізуге мүмкіндік береді. Кез келген мекеменің логистикалық жүйесінің табысты болуы тауарды жеткізетін көліктерге тікелей байланысты. Межелеген жеріне сәлемдемені уақытылы жеткізу үшін автокөліктер заманға сай болуы шарт. Біз қазіргі таңда автопаркты жаңартып жатырмыз. Сатып алып жатқан автокөліктер заманауи технологиямен жабдықталған. Әр көлікте міндетті түрде GPS құрылғысы бар. Бұл өте керек құрал. Орталық штабта отырып ақ пошта көлігінің бағдар бойынша келе жатқаны немесе керісінше бағдардан ауытқығанын бақылап отыруға мүмкіндік береді. Жаңа көліктеріміз газ арқылы жүреді. Бұл біздің таңдауымыз. Себебі ол бензинге қарағанда тиімдірек. Оған қоса біз отандық өндірушілерді қолдаймыз. Қазақстанда жасалатын немесе жинақталатын көліктерді аламыз. Ал егер көліктің қажетті түрі болмаған жағдайда шетелден сатып алуға мәжбүр боламыз. Дегенмен көліктеріміздің негізгі дені отандық. Көліктердің түрлеріне келетін болсақ, негізінен Lada Largus секілді жеңіл көліктер. Содан соң 20 тонналық жүк машиналары бар. Есть грузовой автотранспорт. Поштаның логистикалық жүйесіндегі соңғы сатысы болып саналатын пошташылардың да өз көліктері бар. Қазіргі таңда 800-дей қызметкер велосипедтермен қамтамасыз етілген. Жылдың аяғына дейін тағы 500-ге жуық қос дөңгелекті көлік өз иелеріне жетпек. Көліктің бұл түрінен бөлек пошташыларға электроскутерлер де ұсынылмақшы. Қызметкерлер қазірдің өзінде жылдам әрі ыңғайлы 45 скутерді тестілік режимде пайдаланып жатыр. Жалпы поштаның логистика жұмысының нәтижелілігі осы пошташыларға тікелей байланысты. Яғни кейбір сәлемдемелердің жету-жетпеуі мекенжайды дер уақытында дұрыс табуына да байланысты болады екен. Негізінен жеткізілмеген хаттарды жеткізу, олардың адресаттарын табу үлкен мәселе болып табылады. Бірақ та концептуалды шешімі бұл дүниежүзілік почта ұйымының ережелері бойынша айқындалған. Яғни сәлемдеме келгесін Қазпошта қызметкерлері клиенттерді осы сәлемдемелердің келуі туралы бағдарландыру керек. Және 30 күн ішінде Қазпошта өзінің бөлімшелерінде осы сәлемдемелерді сақтап отыру керек. Егер де клиент 30 күн ішінде сәлемдемелерді алып кетпейтін болса, сәлемдемелер қарсы керісінше бағытта өзінің жіберген адамға қайта тапсырылады. Мұндай жағдайларды болдырмау үшін қазіргі таңда пошташылар инновациялық технологиялардың жемісі смартфондармен қамтамасыз етіліп жатыр. Онда пошташының жұмысын оңтайландыруға бағытталған арнайы бағдарлама орнатылған. Бағдарға шығу алдында қызметкер өз жұмысының ретін көре алады. Ол жерде хат, сәлемдемені алушы туралы толық ақпарат көрсетіледі. Оған қоса электронды түрде төлемдер қабылдауға да мүмкіндік бар. Қазіргі таңда пошташылардың қолында 1260 смартфон, ал жыл аяғына дейін тағы 4000 пошташының қолына аталмыш байланыс құрылғысы жетпек. Жалпы еліміздің бас пошта операторы ел тұрғындары үшін барлық жағдайды жасап бағуда. Мысалы, Қазпошта өздерінің қолданушыларына сәлемдемелерді ыңғайлы жеткізу үшін постаматтар жүйесін енгізген болатын. Бұл да логистикалық жүйенің соңғы бекеттерінің бірі. Постамат сәлемдемелерді интернет дүкендерден тапсырыс берілген тауарларды жеткізу қызметінің баламасы ретіндегі автоматтандырылған терминал. Ұлттық пошта операторы өзінің логистикалық жүйесін жетілдіру мақсатында жақын арада хаб желісін іске қоспақ. Яғни Қазақстанды 5 аймаққа бөліп, жіберілімдердің жеткізу уақытын жылдамдату көзделіп отыр. Транспорт және логистика бағдарламасы. Бұл жоба толықтай іске қосылғанда міндетті түрде сіздерді хабардар ететін болады. Ал әзірге келесі аптаға дейін қоштасамыз. Жақындарыңызға хат жазуды ұмытпаңыздар.